Қалаға заңсыз кіруге тыйым салынады. Дей тұрғанмен ескерту айтылса да, оны орындамайтындар көп. Заңсыз келуші жедел профилактикалық іс-шарасының 2 күндік қорытындысы бойынша елдің көші-қон заңнамасын бұзған 200-ден астам адам анықталып, әкімшілік жауапқа тартылды. Оның қатарында Қазақстан Республикасының азаматтарынан бөлек шетел азаматтары да бар. Біразы соттың қаулысымен ел аумағынан шығарылды. Заңсыз келуші жедел профилактикалық іс-шарасының 2 күннің қорытындысы бойынша Қазақстан Республикасының жол ережесін бұзған 200-ден астам шетелдіктер және Қазақстан Республикасының азаматтары әкімшілік жауапкершілікке тартылды. 10 шетел азаматтар сот қаулысымен әкімшілік жолмен ел аумағынан шығарылды. Сонымен қатар іс-шара барысында Мартөк ауданы аумағында Ресей Федерациясының азаматы мен Қазақстан Республикасының шекарасын қасақана заңсыз кесіп өткен факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 392-бабының 1-бөлімімен қылмыстық іс қозғалды.